Сондықтан енді не бұны? Ағылдың кезінде бәрі құрбандықпен ашылды. Соның бәрі терісі барды. Оның бәрі өзінің күнәсінен болды, тазармағаннан болды. Енді солар құрбандықпен қайттан ашылмайды, жалғаны. Оның тек ағылдан 7600 ғана неған бар. Ашылған солардың ішінде бір 100-і ашылса хикмет түседі. Өттің басына берекетті. Сонымен бірге біз ата жолының ағылдың кезіндегі мына Құранның үні деген бата дегенді қандай екенін біз көрсетеміз. Маған қазір еркектер жоқ келмейді. Мына сияқты кісілер бір сан кенетті, біреуінің отбасының жағдайы бар, біреуінің кредиті бар, неге жағдай келмейді. Ал бізге жағдай жасап, мүмкін мына пәтердің өзін біз зорға төлеп отырмыз да, бізге оған оларға жағдай жасап бере алмаймыз. Сондықтан мен көбісіне айтамын, сендер 10 шақтың жиналыңдар 15-інде. Сөйтіп орталың қаражаттарын шағыңдар, сендердің бәрің бір күн деген соң мен барайын. Бірақ мен барған егер де мына кісілер Қарағандыда баратын болсам, ана орда деген өлі бөлек болу керек, оған ешқандай дәретсіз адам кірмеу керек, тамақ істейтін оның кәдімгі бір тазалық болу керек, сосын ол кәдімгі жері болу керек, сосын ол сонан кейін бір жеті оның біз ана көкке жалғаймыз, жерге жалғаймыз. Енді ем жүре бастағаннан кейін барып сосын ана аруақтар кіре бастайды, ол сол ненің өзі орданың өзі өрісі болады, қалыңдай бастайды. Оны күтім бабы керек та, ал бірақ енді оның бәрі уақыт кетеді ғой. Сондықтан қазір бізде Қызылордада бар осындай ордамыз. Қазір осы орданы сақтап отырмын, мына жерде бар. Соларға шақырамын да. Соларға ол келіңдер, бірақ кейін Астанаға келу қиын. Қызылордаға бару тағы да қиын. Маңғыстауға шақырып еді сізді, Маңғыстауға бара аласыз ба? Барған мен шартымды қойдым ғой. Мысалы мен ешкімнің қолынан тамақ жей алмаймын. Біреудің ұтысынан, мен өзім тамақ істегім келіп өзі. Ана аққуды қашан дайындаймын дегенше. Тамақ істеп бөлін. Сондықтан бір қиындығы бар. Мен соларды айттым, сендер осында осында жағдай жасайсыңдар деген кезде олар қорқып кетеді. Сосын көбісіне қазіргі сөз жүзінде керемет бәрі ақулар. Ана келеді де зиратқа неге қалғанда қарасаң тақуалық киім осындай болса екен дейсің де. Ал бірақ іш жүзінде үйіне барып басқа көшеде көрсең, я бұтында шалбар киіп алады, я жұмыста жалаңбас жүреді. Ол аққу емес. Ол аққу емес ол. Өйткені неге? Ана өріс сасық иіс сен бір қамадың ба? Ол жана бастаған кезде сен қайттан шешіпсің, оның онан сайын зор кіріп алады да. Сондықтан адам өз есімен өз қорықтыруын ұзақ уақыт меңгеру керек. Аяқта мәсі болу керек. Міне мына кісінің өзі әлі толық емес, аяққа мәсі керек. Мойын ғана кимешек, мынаны құлақ көрмеу керек. Мейлі сырған болсын, мынаның бәрі жабып тұру керек. Ол қай уақытта да болсын, үйінде ғана шешіп, күйін ғана осылай жүру мүмкін. Қалған уақыттарда ол түнде жатқанның өзінде де орал басы жылыстау керек, шаш көрінбейді. Қазір шашы көрініп тұр, самай көрініп тұр. Осылардың бәрі келмейді. Бұл неге? Бұл жалпы қазақ емес. Бұл аққу сұңқарларға қасиет меңгерем деген. Ал қалғандарында ол қалай берді айтыр, басында орамал болса жүре берсін. Оларды бір сендер былай болдың деп, жаңағы сен намаз оқыдың енді былай болдың деп, өре берсін, намазың кезде былай қаласың. Бірақ кім қасиет меңгергісі келді? Кім Құдайға қазіргі мынау масхаб деген оңай енді. Аласың намаз оқыдың, не қылдың, дінісі дейді. Бірақ Құдай ісіне ешкім жалғанып жатқан жоқ па? Құдай ішіне өзі жол жаба алғың келе ме, тағдырын түзеткің келе ме, осылардың бәріне амал жоқ. Біз енді ана атаулардың жүрген жолымен жүру керек. Енді тағы біз қанша рухани жоба осындай қасиеттің бәрін бәріміз керемет болып кете берейік, білімді болайық, біз әлемге танымал болайық. Бірақ біз егерде өмірге ана дұрыс ұрпақ әкелмесек, оның бәрі әшейін бізбен бірге көшеді да о дүниеге. Міне сосын барып кім біледі, алла тағала бізге америкалықтарға қызмет жасатып қоя ма, бәрі қызмет жасап қояды да соны беруге. Басқа халықты көтеруге жұмыс істейміз. Сондықтан не істеу, оны өмірге ұрпақ алып ол да сынап. Сондықтан бірінші мен жазып, бірінші адамдық құндылық па, екінші ұрпақтың тәрбиесі мен ұрпақтың тектілігі болу керек. Мінекей мына бала келіп отыр, көрдің ба қандай несі дұрыс істемеген, мына дұрыс тәрбие дегенде жүруді тұруды үйретпеген. Ал бұның ауыр қазір ертең оп оңай судан өткізеді. Бізден бір рет қамшы алғанның өзінде оп жоқ, кеше ғана өзі біз жақын құлап қалған. Қайта қайта мектепте құлақ болады дейді. Осында келді, қазір 3-4 рет қамшы алды, қолаудан кеттім деп. Сосын бәрі не, мына иіспенен, жынмен, жалған қол болса, кеше мына нені көрсетіп жатыр, жындыға, Астанадағы жындыхананы. Доғдырлар бұл жазылмайды дейді. Соның ішіндегі 50%-ын ана ақын сұңғары дұрыс болса, 50%-ын қатар адам қосу керек та, адам құндылығы ғой, олардың ішінде небір қасиеттілер бар. Профессорлар отыр дейді да. Біз соны неге біз осындай не жасамаймыз? Неге соған аққуды соғанды сондай сауап жинамайды? Ертең бала шағасына қалады ғой. Бірақ бәрі шетінен керемет. Мен біздің ел басымыздан бастап бәрімізде мендігіміз кәдімгі ұрып тұр да кәдімгі. Бәріміз мен өзіміз тәңір болып алдық, бәрін жаратқан сияқтымыз, бәрін өзіміз жаратып алдық. Енді мен тыңдау керек, маған беру керек болды. Ал Құдай туралы ұғым жоқ мінекей. Мінекей мына кісі түсініп отыр. Енді қазір осы көріп отыр. Енді
Bu kişi kança iyi girdi. Ben bilmiyorum. Bırak Kur'an'ın ne? Jalganat, Üşterden. Kez gelgen, ben tapsırma verim. Mağıstağı olsun, ne olsun. Al yani bundan sakat belgesin, koyup berdi. Nakt alıp beri verdi. Yende tağı bir nesi var. Ben kazır bu şerde 7-ci ündü, 7-ci dönüm, 5-ci ünge andasında bana kosılıp atır. Oğlum yok, 4 ümün tır. 17 ümün gözü. 7 ün var, onun terengdiği var, kengistiği var, biktiği var. Onun sondayında özünün bir nesi var, minesi var. Sol 7 ünün kazır jalganına erkek bulatın bolsa, biz kez gelgen sol erkekke, mesela ayıl adamğa bolmay. Mana el bilikke arvaqtın batası yetkizirik de. Mesela el basımızğa erkek arqılı. O kezde naqtı nesin çıxırdı da, onda erkek arq al ayıl adamğa bolmay. Ötken arlasıp kedet. Kazır ana ayıl adamğa erkekke ırıstıq boyat da, ol süyit bata berdi, ol ötirip. Ol ötirip. Ötken sıpay türde aytatın ayıl adam. Sondan erkektin batası kerek. Erkektin batası ol naqtı. Mağan erkekşe erkek qana bata berilat da. Ayıl adam mağan onday bata bera almaydı. Мен осындай бір не болдым мысалы мен де соны жұртты қанша жетіп мен өзім жаңа солардың үйретуші болған мен де үйренушімін да мен де солардан үйренуім керек осы ақ болсам мен де үйренуім керек әр қайсында тығылған бір ерекшелік бар тығылған бір қасиет бар бір-бірімізден үйренуіміз керек қазір осы бірлік жоқ сол бірлікті қалыптастыруға осы біздің білімді қауым осы отырған мына дінші осылардың бәрін айналып қойған надандар өткені Алла Тағаланың қазаққа берген осындай несібесін сыйын біз елге келтірмей, соны қалайда енгізбей, енді тағынан да жағдай. Дін қалай тұрсын, ата, ағасы. Мына ата жолдың өзінде де ауыз біршілік бар ма? Жоқ. Келет тыңдайды, мына келді, осында талайлар келіп отыр да, тыңдайды. Сосын не қылсын, мен ана батамен жүрмін дейді да. Әйел адам сен батам. Яғни ата жолдың өзінде де ауыз біршілік болмайды. Енді еркек қатын соңынан ерді ме? Ол да ешқандай не болмайды. Ол ата жолы емес, атаның жолы ешқашанда қазақты қатын соңын ермеген. Еркек ақылды болу керек, еркек басшы болу керек, еркекке Алла Тағала еркек қара жетелейді да. Сондықтан ана ағылдың маған қайтыс болғаннан кейін бірінші айылмен келген аманаты ешкімге сенбе деді. Мен сұрадым, айылме де сенбеймін бе? Сенбе деді. Мен саған бірінші менің қателігім осыдан болды, ешкімге сенбе деді. Яғни Құдайға ғана сен деген сөз. Құдайға сен, бас мен сондықтан енді қанша қандай болсын, мен Құдайдан ақпарат келмей, маған аян көрсетпей, я деп мақұлдаймын, бірақ оны амалға айналдырмаймын, күтемін. Қанша Мұхаммед пайғамбар да сондай болған. Ол тұрған жол ғой. Ата жолындағы ақ қосын құрлар басын біріктіру үшін не істеу керек деп қалай ойлайсыз? Бар, біріктіру үшін бұларға қазір оған сендер кереметсің деп жалынсаң, онан сайын не қылады, бәрі шетінен керемет деп жатыр. Сосын енді ел біліктен бір жан шығарып осы ата жол керемет десе, халықты онан сайын аздырады. Кез келген адам деген атты. Бұл жерде бірақ нәрсе керек. Бұл жерде мына қазір ақпарат тұрда ескерту керек, таратылу керек. Сонан кейін бұл жерде мынау тек қана ата жол емес. Бұған ата жолын мойындауға, зерттеуге мына ғалымдар атсалысу керек. Ғалымдар көру керек. Осы мына имамдары болсын, осылар қазір зікір деген бар. Мына кісіге мен зікір туралы айтып отқан жоқ. Мен маңдай көзін тексереміз әлі. Ертең Құранға жалғаным үшін. Маңдай көзінде ол сафар шығады қалының. Осы зікір арқылы кез келген мына мен кереметім, шейхтің хазіретім деген тексеру болады да. Кез келген осы зікір арқылы мен де өзімді өзім тексеріп отырамын да. Зікір деген бар ол бұл жаңағы ля иляха деп секіріп, билеп, мына шешендер сияқты емес. Ол қарапайым мына осы жерде Құраннан кейін, намаздан кейін, ақшам таңнан кейін, намазда Құран оқимыз. Зікірменен. Құран бір адам оқып отырады, қалғандары кәдімгі бейжай бір өзін өзін бір тыныштықта Алладан сұрап, маңдай көзіне маңдай көз ашылып, соны сапар шегіп келеді. Бір 10-15 минуттың ішінде көп қанды өзінің ата бабасымен кездесемін ба, не кездесемін, енді оның тағы өтірік айта алмайды. Өткен зікірдің кезінде ана басқа ақпарат түспейді. Мен оны әрбір негізінде Құранның аятының бір несі тұрады да, үні тұрады. Ана айтқан хабарды мен тексеріп отырамын. Ал не көрдің деп, ол Құранның аятының үніне сәйкес келмесе, Онда ойлаймын, бір неге кіріп кеттім әлі. Бірақ бір несі, бұл жерде зікірде, мына зікір сол оқушы адамның несінде болу керек. Егер де мен әлсіреп болып қалсам, өзімді өзім тексере алмасам, шынында мен өзі басқа біреуге жалғап жүрмін. Қауіпті да. Сондықтан біз ордан қайта тексеріп отырамыз. Мен өзімді өзім үнемі бақылап отырамын. Анда-санда мен қайта өзімді өзім тексеремін. Мүмкін бе, менде қарсылық кетіп қалмады деп. Осы мен тамақ ішіп өткенде өзіме тамақ ішіп көрейінші мына қандай екен деп ана құсын болсам оған қуанамын мен жүрегім айса менде тұр екен ғой деп әйтпесе шынымен ұйықтап қалуым мүмкін ғой
Сондықтан үнемі өзіңді өзің тексеріп отыру керек. Үнемі ол маңда өзінің құпия тәсілдері бар. Онсын аянмен ескертіп отырады. Мынадан мына ой бол, мынадан мына ой бол деп. Енді қазір жаңа ата жолын көтеру үшін не керек? Осына ғалымдар керек. Мына орыс халқын тартуымыз керек. Бізге қазіргі шамалғана осы неге мүмкіндік жасау керек. Аз ғана осы ниеттеріңді мына зікірге жалғану, Құранның жалғануға соған мына жәрдем беру керек та. Біз ана Мұхаммед пайғамбар шамалған сахабамен шықты ғой. Сол сияқты біз аз ғана топпенен үлгісін шығаруымыз керек. Аз ғана топпен біз хикметін көрсетуіміз керек. Алладан сұрап. Қазір мына боран болып жатыр, әртүрлі жағдай болып жатыр. Ертең мына қардың бәрі басып жатыр. Жұрттың бәрі үйінің үстінен қар басып кеткен да. Ертең көктемде солар не істейді? Үйінің бәрін не қылады ғой? Дін не үшін керек бізге? Құдайға не үшін жаламыз егер солардың бәрін су қалдырып қарап отыратын болса? Сондықтан бізге не болсын, біз осындай шамалғана жинайық та, бізге осы осындай өздерін неге түсіріңдер камера уәдесін берейік, біз Құдайдан сұрайық та, біз сол ауылға солар құтқарайық. Дүнден құтқарушы ғой. Солардың қары өзіне жинет, ешқайда су алмайды, ештеңе болмайды, керісінше ана басқа жерде биікте тұрғандар су алып жатады. Міне хикмет деген солай болады да. Солай құтқаруға болады бір облыстың. Қазіргі бұның бәрі сөз, анау мен бәрі жәннатқа бардым емес. Біз осы жеріміз жұмаққа айналдыруымыз керек та. Әйтпесе қазір ертегімен өмір сүреміз де, өлгеннен кейін бәрін жәннатқа. Соны түсіндіру керек. Егер ана балдарға, ана жастарға қазір ол намаз оқып сен жәннатқа боласың деген осы тыйым менен сен сақалың тыйым деген оның бәрі әшейін тұрған бос нәрсе осының бәрі. Бізге дін адамы қандай болады деген сұрақ қой. Дін адамы дін министр сияқты болмайды ана отырған. Жалаңбас жүрмейді. Ана айғына әпсәттер бар, айып қайнұр ма? Сол сияқты шашын жайып жүрмейді ол. Ол дін адамы емес. Дін адамы ана жалаңаяқ мындай жүрмейді. Ана дін адамы жалаңаяқ оқымайды, жалаңбас жүрмейді. Дін адамы қандай болады деген? Біз үлгісін керек бізге. Мен үлгісін жұртқа қан, міне дін адамы деген. Қарапайым болу керек, ол еңбек ету керек. Оның ұрпағы болу керек. Ол кәдімгі осы қоғамға, осы ғылымға, білімге сәйкес өмір сүру керек. Міне ата жол мақсаты сол да. Сосын енді не болады? Ол Құдайдың жақындаған адам, Құдайға жақын болған әуезін ұрпағымен көрінеді. Дұрыс біздің мына өмірге ұрпақтар әкелдік кеңес үкіметінде. Осылардың бәрі қан әзіріп кетті. Осылардың бәрі қазір қарап отсаң, ол мен өзім бар, өзім балдарымды үш атадан шектеліп қалды да. Мен оны өзім содан кейін істедім. Енді қазір мен жынды атанып жүрмін. Өйткені неге? Қанды ана текті ұлғайту керек. Ол дәуіштік керек. Дәуіш боласың деп. Мен жүрдім міне. Қазір мен сөйтіп қосып қалдым. Ол неге? Ол анау біз мына 300-ің басын қосамыз. 300 бір оттың басына қосылу керек. Ол ертегі арқылы қосылады. Мына рух. Сонда ғана сол 300-ден ана қазіргі мына балдардың өзі енді менің ана ұрпақтарым, бәйбішеден туған ұрпақтар жеті атаға әрі жалғанады. Қай қайсысы болсын. Бірақ оны қазір бұлар түсінбейді ғой. Оны қазір халық түсінбейді, кім 30-35 жылдан кейін біз өмірден өтеміз, содан кейін мына дұрыс екен осындай деген үлгі қалады. Бірақ енді осы үлгілерді біз көбейтуіміз керек та, мен айтылмайтындар көп, мына көбісі ана жүректе айтпа дейді да, маған қасықтар оятасың дейді. Әруақтар айтады, мына көп нәрсені айтпа дейді. Мен неге деп сұрақ қойдым? Жо ана жүректе оларда жоқ қалыпта. Ана тыңдаушыда. Қабылдамайды. Қабылдамайды. Терісіне қарсылық, ана жыны келіп қарсылық қояды. Қазір аққусылдан қанларының өзі сондай. Сондықтан бірінші мына қамсыз жоқ жер. Мына Құранға әуел жалған сырқаттың өзі олар аққусын қараймен соны халыққа тарату керек. Бұны ол аққусын қарамыз халыққа көбірек ақпарат беру керек. Ата жол деген қандай болу керек? Дін адам деген қандай болу керек? Аққусын қар деген қандай болу керек? Деген үлгіні біз осы сіздер осында не қылсаңдар, үлес қоссаңдар, міне аққусын қар деген қазіргі мынандай жағдай болу керек деп айту керек. Дін адам деген мынандай болу керек. Әулие деген ол бір не емес, әулие деген тазалық, тақуалық қой. Біз деген әулиелікті осындай мінеге мына тірі кезде әулие болғанмен де өлі әулие екеуі екі түрлі, тірімен өлі тең емес. Бірақ тірі кезде сол әулиелікті меңгеруге тырысу керек. Ол әулие тірі кездегі әулие ол мына былай сөздігі, істігі ойында да арам ой жоқ. Арам ойлай алмайды да. Мысалы бізге кіріп кетеді бірінші арам. Ал бірдеме жоғалтып алсаң, оның осының айболат келмейді, айболатаның соған салып жібереді да. Астапырла дейтін да. Не айтып тұрды? Міне осындай сияқты арам ойдан өзі тыйыла білу керек та, былай іс мынаны ол үшін міне шариғатты меңгеру керек, ол үшін мына күнделікті тұрмысты меңгеру керек. Кімге қандай ақ пен қараны ажырату деген өзі оңай нәрсе емес қазір бұл заманда. Бұны ал біз енді кәдімгі калька трафарет қылып алдық та, анау модернизация сознание балын не қылып жатырмыз, ана масхабпенен бүкіл анау біз ханафидің кезіндегі дұрыс ол кезде солай өмір сүрген, бірақ ол кезде мынандай дәуір болған жоқ, мынандай білім болған жоқ, мынандай қарсылық болған жоқ, бұндай арам болған жоқ. Оны мен барып сендер қазір жәннатқа кіресің деген бір өтіпті. Қазір міне
қайттан қалыптастырамын біз де білмейміз қазір шындығында мен мысалы адам осы керемет әуле тұлға қандай болып дегенде мен ақылым жетпейді себебі неге мен өзім өзімді түсінем мен әлі ешкім емесім да ешкім емесім алланы білген бір жоқ қой тақуа шеттеу жоқ иә енді мен өзімнен артық адамды көрсем соны үйреге тұрсам соған ырза болып тұрамын сырттан а мынандай нәрсені мен жасамадым ғой деп мына қандай керемет деген сол сияқты біз бір бірімізге осылай үлгі болуымыз керек міне қазір аққусын қалдарға да жалпы халыққа айтатынымыз сол халықты адастырмау үшін халықты осындай бір біріміз айналып бір қазақ түрмеге тығып ана сен сала бейтсің деген үшін әуелі болып қандай болу керек деген адам қазақтың тегі қандай болу керек дегенді сен атын қазақшаласаң сен латын көрсең керемет боласың емес біз нағыз қазақ азаматын тәрбиенің үлгісін қалыптастыруды осыны ғылымдық түрде дәлелдейтін сипатта бар яғни мына өрісті түсіруге болады өлшеуге болады не нәрсені де мына қазір мен айтып отырмын сайрап отырмын осындай болу керек деп мүмкін алдап отырған шығармын маған енді амалды айту керек те сұрау керек те елбасы болсын сіз оны көрсетіңіз құдаймен сондай ішімен қайда осы несі деп соның бір хикметі болу керек қой дегенде енді ал менің хикметін айтамын ана ата жолында тұр ғой жазылып тұр ғой 30-35 жылдан кейін түсінеді оны түсінбейді ғой бірақ басқа да алла тағала оны құр қалмайды ғой хикметі бар түсінемін сол сияқты ал енді имамдардың бәрі айтып отыр осы керемет біздер арқылы не қылсаңдар керемет жәннатқа барасың көрсетсе енді соны сен қайда деген сұрау болу керек та қайда осы амал сіз көрсете аласыз ба көрсетеміз көрсеткенде ол мына кешегі мына кеш қалмайық дейді тағы ма бір шау сияқты нелер болды сонда айтады ғой сондай сұрақ мынау ал енді осыны хикмет көрсетіңізші дейді да сонда сол соған таңғайсың да сонда ол өзін кімге санап тұр өзін кімге санап тұр а өз егер де ал маған көрсет дейсің ол өзін бір керемет дұрыс ол енді ел басқарып тұрса екен ал маған көрсетші мен елді соған заң шығарып берейін дейтін енді құдай өзі соған жауап бере алатын соған не қылатын қаны көрсетеді ғой мысалы халық жиналып алып бізге көрсетші дәлелде десе алла тағала оған жауап береді егер де осыған зікір арқылы иә зікір арқылы жеке жеке көрсетіп ал жалпы мына хикмет дегенді халыққа енді мысалы ел басшымыз айтсын ал енді көрсет мен заң шығарайын егер не қылатын болса осының хикметін көрсетіңдер деп ол онда болады ғой өйткені неге ол сол нені қабылдап соған мойынсынып халыққа сол құдайдың несін таратуға мүмкіндік береді ал болмаса тілші кез келген адам айтты маған көрсетші дейді да мен соған сұраққан сен кімсің сонда кімге өзіңді санап өзің ал көрдің ал оны не пайда табасың міне осындай бұл бұның бәрі надандық көрсететін мүмкіндік бар ғой мүмкіндік бар мен солай мүмкіндік деген хикмет деген сол ғой мен көрсететін жаңағы қар басып қалған үйлерді көріп жатырмыз ғой сол қар басып қалған үйлерді біз енді қазір жақындап қалды көктем сол соған уәде берейік құдайдың атынан алладан сұраймыз мінекей осы әулие әмбиелердің құрметіменен біз сөйтіп бізге уәде бер бізге көмектес деп алладан жалбарын сонда барып осы сұраймыз қалай сұраймыз қалай сұра дейді құрбандық шаламыз бірақ сол ауылды сол мекендерді аман алып қалуға болады бұл бірің бар ма енді соқ келе жатыр тағы не болады боран келе жатыр онда сондай жасауға болады міне сондай бір несі болады да я болмаса алланың өзінен сұраймыз алла тағала алла тағала біз осы қауымға көрсетейік деп ек сіз бізге қандай хикметті түсіре аласыз деп сіз емес сен деп қандай кім рабыңыз деп сосын бізге хабар келеді ғой мынандай хикметті не қыламын соған дайындалыңдар деп міне осындай бір ақылдылықпен келу керек та бір жындылықпен емес сен маған көрсет мен сосын мен түсінейін деп ол бір адамға түсіндірген не пайда ол мұхаммед пайғамбарымыз бүкіл неге көрсеткен ғой құрайыштарға айды екі жарып көрсетті дейді бірақ екі айды көрсеттің ғой онан не қазір көрсетіп жатыр айды бәрін де көрсетіп жатыр содан халық иманға келіп жатыр ма соны ұмытып кетіп жатыр ғой енді кеше қара астанада ненің анау оқу орнының шатыры ұшты боранда аршалы жер дегенде 6 мектептің шатыры ұшты неге мектептердің оқу орнының 6 жетеу шатырың кетті деп ел билікке ескертіп жатыр ғой аян иә аян көрсетті осыдан 2 жыл бұрын аспанда ақ бұлтпен аян көрсеткенде мына узор сияқты қошқар мүйіз деді сосын жаңа қазақтың оюлары түгел аспанда жаңа оюларды көрдім сосын ойладым қазаққа бір жақсылық келіп тұрған шығар мына аққусыңарға ешкім сенбейді енді алла тағала осындай бір кереметімен көрсеткен шығар деп осыдан жаздың кезінде қасиетті сол ердәуіт бабаның батасында
кәдімгі аян мен өзіме салды, тігін машинан алды мәкеп қойды, қайшыны қойды, ұстамына қайшыны. Енді ою өрнек сіз асқын деп. Сол ою өрнекті қалыққа тігін арқылы жаңа күнгөріс жолымен жаңағы елге қызмет жасап жатқандармен бірігіп, ай өрнек дейдікен, сосын қошқар мүйіз. Сол екеуін жаңағыдай жас өспірімдердің мынау жеңіне, сосын жағасына, сосын белдемше етегіне жаңа екі оюды жаңа жалғастырып тігу керек екен киімдерге. Сосын мен сұрадым, бұл не үшін деп. Сосын айтты, бұл жын шайтаннан ұрпақты сақтайды. Солай деп. Енді қара, бұл не деп? Бұның бәрі ақ бұлт дегеніміз жалпы біздің адамзаттың жаны ғой жерден. Адамзаттың мына біздің малдың бүкіл мына құрбандық шалам деген солардың бәрі жаны қайда ана бұлт қайналады да? Ақ бұлт. Соны ақ бұлтты ғылымда түсінеді, ол бір судан, будан деп. Жоқ, ол ақ бұлт деген адамның жанымен байланысты. Адамнан шыққан біздің мына иіс жанымыздың бәрі сол ақ бұлтқа ағарып, соны өтеді. Сол ақ бұлтына жаңбыр жауған кезде ақ бұлт қаншама араласады, соған байланысты жерде өнді солай пайда болады. Жан ғой. Жерге жанды ақ бұлт арқылы беріп тұрады. Алла тағаланың бұл несі ғой енді. Сондықтан ақ бұлттың неше түрлі бейнеленетін себебін көрсе соны. Сондықтан енді бір неге әр адам сендердің әр біреуің жол жоба беремін деген Құранда. Міне сол аяттың уәдесі ғой Алланың. Сонда әр адам өзінше бір бөлек жол жоба не ол ғылым. Ғылымды үш тілмен оқып алмайсың. Сен ғылым Құдай береді де жол жобамен. Яғни бұл кісі ғылым беріп отыр. Ана ғылым, мына ғылым өзі сол кісіні ғылым беріп отыр, яғни адамдық құндылықты сақтау. Енді бүкіл ғылым біздің қандай математика, физика, химия бар айналып келген кезде өндірісті дамыту керек, адам үйренгенін алу керек, сол айналып келгенде адамның құндылығын арттыруға қызмет ету керек та. Бізде керісінше біз қазір оны біз адамды аздыратын нәрсені білімді біз оны ғылым деп атап алдық. Біз қазір көп нәрсе осы техника көп бізді жеп жатыр. Мына телефонның өзі көбірек пайдалансаң ана өрістерін жеп қояды да. Өрісін жеп жатыр. Біз осыны ғылымның жетістігі деп жатырмыз да. Біз енді ол ғылым қоған, соның ғылым неге мына дұрыс телефон керек, бәрі керек, бірақ сонда енді соның қарама қарсы соны өлшеп пайдаланатын ғылым пайда болды. Сол ғылым міне. Мен телефон пайдаланған кезде не істеуім керек? Мысалы, ол үшін қанша уақыт пайдалануым керек? Сол үшін я болса мен өрісім қандай болу керек? Мен өрісім менде байланысты. Сонда ғана мен телефонды өз неме пайдаланамын. Сол сияқты мен енді қазір айтып отырмын, біз осындай қандай қала саламыз не қыламыз. Осылардың бәріне мен дұрыс енді анау қала бәрі қазір қозғалмай үйде отырып әжетхананың қайдың өзінде осыдан мен қандай зиян шегемін? Міне ғылым соны айтады да. Сондықтан мен не істеуім керек? Есіктің алдында бір не жасауым керек. Я бір белгілі бір қолөнер ісімен айналысуым керек. Міне ғылым соны үйретеді. Біз ғылым ана не? Ғылым керінше адамзаттың құндылығын, ананы қалай біздің осы білім өнердің жетістігін қалай пайдалануды үйренеді ғылым деген. Үйретеді. Адамдықты сақтауды үйретеді. Ұрпақты көбейтіп, тектілікті осы ғылым үйретеді. Міне осында сондықтан не істеу керек? Абай атамыз жүрек, ақыл, қайрат үшеуі ғылымға жүгініпті деген бірақ сөзбен түсіндіріп кеткен. Міне ғылымға жүгініп. Сондықтан біз мінекей қайратымыз осы білім өнеріміз. Міне қазір қайрат халыққа айналдық. Барлық кәдімгі бүкіл әскерімізге дейін міне біз қайрат жағына жет. Бірақ ақылымыз кеміз біздің. Бізде жетеді жоқ. Жүрегіміз таза емес. Жүрегіміз шайтанға айналып алды. Әбілеске кіріп алды мінекей. Енді бізде қазір соңғы қайықтан біз енді ол ғылымға жүгіне аламыз. Ғылымға жүгіне алмаған жоқпыз біз. Бізге ғылымға жүгіну үшін жүрегіміз таза болуымыз керек. Біз ақылымыз ең болғанда жетелі болуымыз керек. Орда. Сосын барып мына қайратымыз онсыз да жеткілікті. Сол қайратымызды қайда жұмсауды білуіміз керек та. Жақсы ағай, жаңа көрермендерге не болмас, жаңа қумас, келесі кездескенде жаңағы орысша кішкене аудармасын қылайық өткен деген көп ұсыныстар түсіп жатыр, орысша шығарсаңыз деген. Иә, дегенде мен бұл қазір мынау орыс халқынан да мынау Омскіден жан жақтан болатын сіздердің керуен шығарасыздар ма деп басқа әртүрлі сұрақтар бар, бірақ олардың бәріне бірдей бір немен телефонменен басқа неменен жаңа жауап беру ол өте қиын. Сосын көбісі айтты, мен сізді көремін, сізбен кездесуім керек дейді да. Мен енді сұраймын, сосын ақбусың ба, сұңқарсың ба деп. Жоқ, мен қыламын. Енді ол кездескенде не айтады? Біздің айтатынымыз мына Құраннан жаңағыдай дерек адамызда мына кісіге көрсеткендей мінекей мынаны түзеу керек деп болды. Ана қарағанды іздеп келді, бірақ енді бұл кісінің несі бөлек. Сосынша мына жерде мен іздеп келгенде біздің айтатынымыз сол. Бұл жерде не? Бұл қазір оның бәрі жазылды. Ата жолында жазбалары бар. Бізге қазіргі ең мақсат сол қай жерде
Бирок мына ошо ауруу сухарлар кеши мына дийлер көбөйүп атыр, жүрөк аурулар көбөйөт. Осылардын баарын биздин каз ата жолунун максаты ошо кадрга алеулай деп мен бата бердим деп шурттун жана акчасын садакасын жыйнап алып мен догару керек бизге накты иске көчүрүп биз казыр калкты куткарууз керек кетин болсун бар өтүнүгө барганда биздин суралат бар биздин казыр бала чагыбыздан суралат сондуктан эсимизде мына казыр масбыз барыбыз акуусун кара типтен мас мына касиеттин нэсине бастан алып да бир мастык кирип алып да алдын кезиндеги сонан казыр барыбыз масбыз бүкүл абай атамыздын айткандай жындыз сууду ичип алып Kendim köşeye çıkıp toylayıp gittik, ben toylayın aldırıp aldım. Şimdi esimiz yiyatın vakit oldu. Olsun şimdi buna, bu jalpı keçiresine ben şimdi köpşülükke ən meydanmayım da. Ben bir osu köpşülükün için deyin, buna töbeş tesip, jüreğinde bir nesi var, mandayı göz bir ne var. Tüsünetindir olsa, tüsünür alıp olmasa, köp menü ayıp yürgenlerim erkek, ertek siyaqtı. Sonuçtan şimdi bilmeyim, ben de bir özümün armanımda. 90 şakırt dayındayken deyip, mağın en 90 emiz kadar bir 10-15 ne de darab oğazım der. 10-15 akku, sunkar, jas kelgen, özünün son izlenem deyken der, sütüp oğuz oğuzdan jinalıp, osu ğılım mektebini aşıp, ğılım mektebini nesi var. Sonu osu ata jolunun, dinnin, kazı mına mazhab benen, tarikat deyip, neşe türlü mına salafit deyip, oğuzga aynalıp begende, sen men ben tuskandarımız, biremiz, kudamız, biremiz, jegedatımız, Yen bulmağında jan tutturğanda jalğan tutturmız deyitin o dünyede bəri jawab beremiz. Mümkün bizim özümüz son ırpağımın baylanış jarımız. Sonuqtan bunu kalayda biz qazaq qalqın qutqarımız gerek. Onun bırak jolu var, bırak jolu o ata jolunda tur. O aqqı sunqarlarını taqıp almay bayağı atamamız əvledin qaytılıp, sonra əlemge körsetu minik.